қай саланы алып қарамасаңыз да қолтаңбасы ерек, болмысы бөлек тұлғалар болады. Олар өзінің дара жолым қалыптасса екен деп күш салмайды. Жай ғана қай бағытта жүретінін анық біледі. Сөйтетті кәсіби деңгейін көтеріп, қолынан келер шаруаға білексіп ана кіріседі. Ал олардың шалқар шабытынан туған шынайы шығармалар есімдерін әйгілеп танымал тұлғаға айналдырады. Арма қадірлі көрермен, біз бүгін қазақ өнерінде есімі алтын әріппен жазылған композитор, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Сейдолла Байтерековтің жәдігерлерін түгендейміз. Я хочу, чтобы было песни красивее. Я там не экспериментирую, там, знаете, резкие модуляции, там, знаете, есть такие, любят там, загромождают там с гармонией. Я хочу проще. Қазір кездерде өзі не көп композитор көп қой, бірақ Сейдолланың орны қазақтың эстрада өнерінде, ән өнерінде ерекше деп санаймын. Өзінің жеке былай айтқанда образы бар, көңіл күйі бар, лирикалық композитор ғой. Мен Сейдолланың жеке дара пластинкасын жалғыз өзім орындап шыққан әншімін. Сейдолланың әндері әртүрлі болғанымен де бәрінің бір ойы бар ішінде. Ол ой үлкен махаббат деп ойлаймын. Елге деген, халыққа деген, жарына деген, балаларына деген, жеріне, өзінің туған жеріне сондай бір үлкен махаббат әндер арқылы қалдырған сияқты бәрімізге. Иә. Ол нотаның қисар тұсы осы екен деген жоқ. Жүрегі қалай сөйлесе, солай жазды. Туындыларының бүгінге дейін сахнадан түспей келе жатқанының сыры да сол. Сейдолла Байтереков әндерінің феномені туындыларын үшінші буынның орындап жатқанында, яғни өміршеңдігінде, өзектілігін жоймай келе жатқанының бір себебі сазы мен мәтінінің бір тұтас қабысуында жатыр. Оның мәтінмен жұмыс істеу әдісі де өзгеше, көбіне әуен дүниеге келген соң сөзі жазылып жатады ғой. Әкем бәрін бірге қарастыратын. Әрбір архивті ашқан сайын өзім кейбір кезде таңғалам. Ол кісі бір композитор ретінде, музыка жазған ретінде емес, бір многогранны ретінде бір сол шығармашылыққа қараған. Мысалға, Түркістанды алсақ, өлеңнің авторы Серік Тұрғынбекұлы, ол кісі өз текст жалпасында бұлбұлы бақтарға сайраған, қыр гүлі құлпырап жайнаған, ол қызы шаттығын тойлаған, Түркістан, Түркістан, Түркістан деп жатса, ал әкеміз болса, ол тексті өзгеше аудырған, киелі күмбезді Түркістан деп. Кім көрген осындай өлкені деп жатса, оригиналды, әкеміз көріндер шуақты өлкені деп ауыстырған. Түркістан әні Түркістанның 1500 жылдығына арналып жазылған. Арнайы жаңағы алаңда мектеп оқушылары менен соның ортасында сен тұрып орындайсың деп балаларға арнап жазған болатын. Жездекен деген әні де солай, Жалқаубек деген әні де солай, ол кезде әлі кішкентай, ол балаларға арналған ән болатын. Оны да бірінші орындаған мен. Ал енді Арал теңізі сол кезде әлгі тартылып, үлкен халық жаңағы Арал теңізіне барлығы атсалысып, қаржы жинап, жаңа Арал теңізін сақтап қаламыз деген үлкен, сондай бізде бір үлкен мемлекеттік деңгейде акция болған. Сол кезде Сейдолла Арал туралы жырын жазған болатын. Сейдолла Байтерековтің қойын дәптері. Өлшемі ұзындығы 12 сантиметр, ені 8 сантиметр, өндіруші Восход бірлестігі, Мәскеу, 1965 жыл. Дәптердің соңғы бетінде «Записная книжка принадлежит курсанту Байтереков Сейдолла» деген қолтаңбасы бар. Орналасқан жері
Сейдолла Байтериковтың жеке мұрағаты. Мен кандидатский жазғанымда соискатель ретінде сол Сейдулланың қазіргі мәдениеттегі өзінің орны, ерекшелігін соны жазған болатын сонда. Менен сұрайтын, неге кандидатский жазбатсыз оны ғылымға келіп, мысалы, ғылым деген нәрсе ол тек қана классика мен этномузыканы ғана зерттейді деп. Сонда мен айтқан болатын, халықтың жүрегінде орын қалдырған әндер міндетті түрде академия науқтың архивінде болу керек. Өйткені бір шамалы гармониясын өзгертіп жерсе, ол қадыңғы чистушке сияқты болып қалады ғой. Композитордың ән өнеріне әуестігі қанмен келген қасиеттеуге болады. Өз жұртыда, нағашы жұртыда өнерден құралаған болмапты. Әкесі Бәйтерек Бақбергенов домбыра шертсе, нағашы атасы Смайыл Тұрысбековтың күй ән шығаратыны бар еді. Жақындар естілігінде кішкентай Сейдолла нағашысының қасына үйірсектеп, домбыраның құлағын тістеп отыратын айтады. Осыдан ақ оның шығармашылығының бастау бұлағы балалық шағында жатқанын аңғаруға болады. Ағанылары доп қуып жүргенде Сейдолла ойын баласы боп оларға қосыла қоймайды екен. Ойыншықсыз-ақ өз әлемін жасап алатын көрінеді. Бірде құралайды көзге атқан мергеннің рөлінде жүрсе, бірде ұшқыш боп қиялымен көпке саңғайды екен. Сондай-ақ суретті шебер салыпты. Есеп-қисапқа да жүйрік болған. Балалық шағының естеліктері осылай өрілген тұлға. Балалар тақырыбын да назардан тыс қалдырмапты. О том, что у меня папа знаменитый человек, я узнал, когда... Әкемнің танымал адам екенін 6-7 жасында аңғардым. Біз орбита ауданда тұратын едік. Аулада бәрі менімен амандасып, әкең қалай деп сұрай бастады. Қатарынан 5 адам келіп, әкемнің халін біліп, музыка жазып жүрме деді. Ол кісімен бірге жүргенде де халық амандасып жататын. Бірақ Сейдолла Байтереков деп, өздері танымаса, есімін атамайтын. Қарапайымдылығы сол, жай ғана сөйлесе беретін, қазір ғой жеке бренд, пиар деп жататына. Ол уақытта ондай нәрселерге мән бермеппіз, ал мектеп табалдырығын аттап, ертеңгіліктерде әкемнің әндерін шырқап беруді сұрай бастағанда, мен танымал адамның отбасында дүниеге келгенімді түсіндім. Біз Сейдолла мен үлкен дос болып кеттік, семьялық, отбасылық дос болдық. Сейдолла әрбір жазған әнін ең бірінші келіп маған көрсететін. Реке, мен саған көрсетейін. Егер де сен бұл әнді таңдамасаң, онда мен басқа әншілерге беремін деп. Содан ол күнге табыну деген әнін берді маған. Мен бұл әнменен Сопотта, Польшада лауреат болып қайттым. Бұл әнді де өңдеген, размерін өзгертіп, стилін өзгертіп, үлкен оркестрге өңдеп жазған тасқын еді. Сейдолла Байтереков 1956 жылы Кентаудағы музыка мектебіне қабылданады. Музыканың әліппесін үйренген білім ордасына 1999 жылдан бастап композитордың есімі берілген. Мектепті тәмамдаған соң Мәскеудегі теміржол институтына оқуға түседі. Ол жерде ұзақ уақыт тұрақтай қоймайды, себебі жан қалауы мүлде басқа сала екенін түсінді. Отан алдындағы борышын өтіп келгеннен кейін Шымкенттегі музыкалық училищеде оқуға түсіп, музыкалық аспаптардың қыр-сырын меңгереді. Кәсіби білімін әрі қарай міне осы жерде Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясына жалғастырады. 1977 жылы хор дирижер мамандығын алып шыққан Байтерековті биікке бастар жұлдызды сәт күтіп тұр еді. жыл. Әннің, әншінің де, композитордың да бағы жанған жыл. Қазақ әнін әлем таныған күн.
Болгарияда өткен ән фестивалінде Роза Рымбаева Сейдулла Байтерековтің «Әлия» әнімен «Алтын орфейді» жеңіп алды. Марқұм Сейдулла Байтерековпенен біз Тасқын екеуміз 1976 жылы таныстық. Ол кезде мен Гүлдер ансамбліне жаңа келген әншімін. Сондықтан маған бүкіл одақтық конкурсқа патриоттық әндер конкурсына бару керек болды да. Репертуарыма патриоттық әндер орындау керек болды. Енді Сейдулланың өзінің вариантында мүлдем басқа болатын бұл ән. Лирикалық, вальске жақындау, ал енді конкурста орындалатын болғандықтан бұны үлкен оркестрге өңдеп, әннің характерін, размерін өзгертіп, финалын жасап, шарықтау шегін жасап, нағыз конкурста шырқайтын ән қылып жасаған Тасқын. Сол конкурста орындап, содан екінші орын алып, соны радиодан сол әнді берген кезде Сейдулланың өз әнін танымай қалған. Там дүниеден өткеннен кейін жыл қосылған сайын адам бір естелік құсап алыстай береді ғой. А бірақ Сейдулланың жылы уақыт өткен сайын бірленіп баратқан сияқты да. Әндері қазіргі заманға сай сияқты. Мысалы, әр Сейдулланың әні әр кезеңді білдіреді. Мысалы, кезінде қол жаюға болмайды, қазақ екеніңді білдіртуге болмайды, өз тіліңді сөйлеуге болмайтын заманда Әлия әні шығып, жер жарып шығып деп айтуға болады. Жаңағы Розаның дауысымен, Розаның мінезімен образ жасап, қазақтың дүниеде бар екенін мойындатқан ән. Сейдулла Байтерековтің жейдесі мен кеудешесі, өлшемдері 52, жейдесінің түсі қызыл, қара жолақты, көк, материалы мақта мата, өндіруші ел Түркия. Орналасқан жері Сейдулла Байтерековтің жеке мұрағаты. Анамыздың арқасында әкеміздің заттары өте жақсы сақталған. Бұл кеудешені үйде киіп жүріпті. Ал мына жейдемен кеудешені бәрі біледі деп ойлаймын. Себебі, ғаламтордан да әкеміздің киіп түскен суретін тауып алуға болады. Былғары күрте маған өте таныс, сондай ыстық. Біз колледжде оқып жүргенде Санжар сабаққа киіп келетін. Тіпті кездесулерде де осымен жүретіні есімде. Кейін осы шаңыраққа келін болып түскенде бұл Санжардың емес, әкесінің сырт киімі екенін біліп таң қалдым. Міне, қысқаша жәдігерлердің осындай тарихы бар. Сейдулла Байтерековтің былғары сырт киімі, өлшемі 52, түсі қоңыр, материалы былғары, өндіруші ел Түркия. Орналасқан жері Сейдулла Байтерековтің жеке мұрағаты. Жаны сыршыл әуенге толы жан, қолы қалт етсе табиғатпен сырласқанды жақсы көретін. Оны шабыттандыратын да даланың лала гүлдері, бұлақтың әсем сылдыры, құстардың әуез ән еді. Орталық Қазақстанға сапарында жусанның жұпарын алғаш ескеген композитор керемет күйге бөленіп, жусан иісі сарырқа әндерін жазады. Туған жер қандай жусаның. Сейдулланың ішкі дүниесі көл теңіз болған кісі ғой. Мұхит болған кісі деп айтуға болады, өйткені ішіне осы сыртқы дүниенің бәрі сиятын ғой. Тамақ ішіп отырғанда ана столдың астына қолын бүйтіп қоя қояды. Сонда ойлаймын, ана столдың бетін фортепиано қылып отырғанын білемін да, соны қолымен жыбырлатып жаңағы столдың астында бір ән жазып жатқанын сеземін. Өнер жолы бір қарағанда қызыққа толы көрінгенімен нар түйеге жүк болар қиындығы да бар сала. Әке жүрегі сол ауыры мен жеңілі қатар жүретін, сахнаның салмағын перзенттерінің сезінгенін қаламады. Алайда қанда бар дүниенің тулап шығатын әдет емес пе? Санжары әкенің ізін жалғады. Алайда асқар тауының бірегей туындыларын ешкім қайталай алмайтынын, қайталауға тиісті де емес екенін түсінген ұлы өзінің дара жолын қалыптастыруды мақсат тұтты.
Это самое сложное. Танымал отбасында дүниеге келіп, өз жолыңды қалыптастыру оңай емес. Себебі сені ең бірінші кімнің баласы деп таныса, сонымен салыстырады. Бұл ақындар, суретшілер отбасында дүниеге келген балалардың бәрінің басында бар жағдай. Менде айналам композитор ретінде бірден қабылдай қойған жоқ. Қуанды, бірақ қабылдамады. Бәрі мен бірдеңе жазсам, Сейдулла Байтереков туындылардың жалғасы болады деп түсінді. Алайда мен мүлде басқа жолды, музыканың өзге саласын таңдадым. Я пошел по другому пути. Қарапайымдылықты жаны сүйетін композитордың көкірегін көтерген жер жоқ. Сол қасиетінде айналасы аңызға байтады. Сол секілді көрегенділігі де тағы бар. Әке балаға сыншы дейді қазақ. Ұлының да бабын, бағын да байыптай білді. Мен енді анасы болғаннан кейін басқа балалардан қалып қалмасын деп музыка мектебіне апара беретінмін ғой. Сонда Сейдулла қарап қолына айтатын, қолы пісу керек деп, тұра тұр, керек емес қазір. Руки дей беретін қой, баланың қолына қарап ойлаймын, рукиінде не бар екен, енді ойнау керек қой, енді композитордың баласы музыка Байсейітов мектебіне бермей қалай ол деп. Сол Сейдулла қайтыс болғаннан кейін, Санжар ол кезде 12-11 жасында болатын, 12 жасынан бастап, музыкаға келді ақыры. Жарымен де ән әлемі арқылы танысты. Алматыдағы политехникалық институттың жанында ансамбль болыпты. Сол ансамбльді Мәскеудегі байқауға дайындаймыз деген оқу ордасының басшылары өнерге бір табан жақын жүретін ләззатты Сейдулла Байтерековтың алдын алып келеді. Бір-бірін алғаш көрген сәттен студент Ару мен композитордың арасында ерекше байланыс орнайды. Бойды билеген алапат сезімнің күші қос тағдырды бір арнаға бұрды. Мүмкін емес, кесе сылдырламай болмайды, ондай семья жоқ деп, сол жоқтың бірі шығырмыз біз. Өйткені бір нәрсе жақпай жатса көзімен жай ғана қарайтын ғой, көзін алартпайтын да, көзінде алартпайтын. Бір нәрсе ұнамаса жай ғана басын бұрып бүйтіп қарайды, сонда мен түсіне қоям. Әке ретінде Санжар мен Даниярды екеуіне көрпе төсеп қоятын, бір көрпе сатып алып жаңағы, сосын бір сықырғыш алып сықырады. Мынау гордость казахского народа и надежда казахского народа деп сөйтіп екеуін күреске шығарттыратын кішкентайында. Сықыратты аналар қатты ойнап жатса, сықырғышпен тоқтатып оларды. Мен қазір ойлайым, біздің балаларда ерекшілігі сол ойыншық сұрамайтын көп. Бір ғана ойыншықпен жаңағы өзінің фантазиясын қосып ойнайтын ғой. Сейдулла Байтерековтың Қытай сапарында алған кәдесия. Материалы фарфор, түсі ақ. Анар және құстардың бейнесі алтын түспен көмкерілген. Биіктігі 15 сантиметр. Орналасқан жері Сейдулла Байтерековтың жеке мұрағаты. Сейдулла Байтерековтың қолтаңбасын кәсіби мамандар ғана емес, тыңдаушысы да алғашқы нотасынан танитын. Шығармашылық адам үшін нағыз бақыт осы болса керек. Оның әндерін жастардың өзі шырқай жөнеледі. Бірнеше буында өннің сиқырымен баураған композитор туралы айтылар естеліктер аз емес. Білікті маман емес, қарапайым адам ретінде мінезі көпке үлгі. Осындай тұлғаның жәдігерлерін қаз қалпында сақтап, көпке таныстыруда отбасы үлкен рөл атқарып келеді. Жырларға толы күндер мен, сырларға толы кештер ай. Көңілге қуат шеңберген, күлкіге жолар үйлер ай. Шырқата салған әндер мен, шалқыта тартқан күйлер ай. Шалқыта тартқан күйлер ай. Біз кездесіп жүргенде айтатын, мен 53 жасқанда өмір сүрімді. Сейдулла соңғы концертінде бір жыл бұрын мамасы қайтыс болған. Сосын өзі айтатын ғой, мен адамдарды түсінбейін,
атанасының қырқына, жылына баралмаған адамдар. Сонда жылына бармады. Сосын мен айттым, Сейдулла дұрыс емес қой, бару керек шығыр деп ем. Бізбен бірге бір тусқанымыз болған үйде, соған айтыпты да, мен кетіп бара жатырмын. Ләзат, қайтпаңдар, бірақ мен кетіп бара жатырмын, мен анам шақырып атыр деп. Білмеймін енді, нада ерекше тұлғалардың сондай сезімталдылығы ма, әлде Алла тағала өзі көрсете ме, сондай бір құпиялар бар, сондай сырлары деп айтсақ та болады. Бірақ соңғы әңгімесінде емханада жатқанда, реанимацияда, сонда мен ана заказ жасауға кетіп бара жатырмын, бірақ демалып күліп жатқан кісі маған айтты, менің әндерімнің бәрі саған арналған, сен туралы саған арналған деп жана айтатын айтып бәрін, балалар қалай болатын, балалардың тағдырына дейін айтып кеткен ғой. Іздейді екен ол мені кейде жалғыз қалғанда. Арадағы әңгіме өлең бар ма, ән бар ма, сыймай кеттің қайтейін мына дүние жалғанға. Жетпейді енді қолымыз сен сияқты заңғарға. Серік Тұрғынбекұлы. Енді қолымыз ол сияқты заңғарға жете қоймас. Мына дүниені сырлы сезіммен баураған әуен арқылы оның есіммен әлі талай буын таныс болар анық. Мәңгілік ешкім жоқ, бәрінің дәурені өтеді. Ал бір жәдігер бір ғұмырды баян етеді.